Қайырлы кеш қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары студияда журналист Данияр Болысбекұлы, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Күні кеше ғана ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев телеарнаға сұхбат беріп, елдің көкейінде жүрген біраз сұрақтарға жауап берді. Бүгінгі әңгіме сол сұхбат төңірегінде болады, олай болса студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Бізде қонақта Илья Шамсыгуров атындағы Жетісу университетінің оқытушылары, тарих ғылымдарының кандидаттары, Салтанат Тыныстанова ханым және осы университеттің гуманитарлық ғылымдар жоғары мектебі деканы Амангелді Төлемісова ханым. Қош келдіңіздер студиямызға. Құрметті көрермен, тікелей эфир телефонын естеріңізге салайын. 400109, егер студия спикерлеріне қоятын сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Сонымен, алдымен қаңтар оқиғасы жөнінде сіздердің пікірлеріңізді білгім келеді. Қандай баға беруге болады? Ел аузында қазір көтеріліс деп жатыр, төңкеріс деп жатыр, тәртіпсіздік деп жатыр. Қайсысы қисынға сай келеді? Қалай ойлайсыз? Енді жалпы біз тарихшы болғаннан кейін әрбір мемлекетте болған жағдайды, әрбір оқиғаны белгілі бір себептерге байланысты, белгілі өзінің сол кездегі мотивіне байланысты баға береді. Бірақ енді жалпы тарихымызды алып қарасақ, сол оқиға болған уақыттағы бағамен кейінгі, өткеннен кейінгі сондай сол кездегі режимнің немесе бір биліктің ауысқаннан кейінгі берілген бағасы, я саясат өзгеруіне байланысты бағасы өзгеруі мүмкін. Енді бүгінгі біздің кеше ғана өткен қаңтардағы жағдай, енді бүгін кеше жаңағы мемлекет басшысы өзінің сұхбатында айтып кеткендей, наурыз айында халыққа жолдау кезінде барлық осы тергеудің нәтижелерін береміз деді. Жалпы енді бұны біз оқиға деп алып қарастыруға болады. Себебі жаңағы төңкеріс болатындай немесе үлкен бір көтеріліс болатындай жағдайды былай байқамаған сияқтымыз. Бірақ енді мемлекеттік төңкеріс дегенге кішкене солай айтуға жоқ, кішкене келетін бір факторлар бар. Бұл яғни мемлекеттің жоғарғы билігіндегі жаңағы соның ішінде ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасынан бастап олардың жаңағы орынбасарларының және де сол ведомстволық билікте басшылықта отырған кейбір тұлғалардың жаңағы мемлекетті сату немесе мемлекеттік төңкеріс опасыздық жасау деген сияқты жаңағы бағалар беріліп, оларды қазір тергеу жүріп жатыр. Сондықтан сол тергеудің нәтижесінде кейін бұны мемлекеттік төңкеріс пе, төңкеріс емес екенін бе, сол кезде нақты баға беруге болады. Әзірше мен ойымша ойлаймын оқиға. Себебі мысалы қанды қаңтар оқиғасы. Желтоқсан оқиғасын 86 жылғы көзге елестетсек, сол кезде оған баға берілген, сол кездегі жастарға жаңағы маскүнем, нашақор деген баға берілсе, кейін оларды тәуелсіздік алғаннан кейін ақтап, бұл шынымен де сол кездегі алғашқы қарлығаштары деп баға берілді. Сондықтан болашақта бұған да бағасы өзгеруі мүмкін деп ойлаймын. Әзірше нақты бағасын сол президенттің жолдауынан кейін нақтылайды деп ойлаймын. Былай жалпы менің ойымша бұл оқиға. Жақсы. Әрине, төңкеріс деген ол аяқталған істі білдіретін дүние. Ол кезде мүлдем билік ауысу керектін, Құдайға шүкір олайынан болған жоқ. Дей тұрғанмен, бейбіт халық шеруге шықты. Жүйеге, қазіргі әлеуметтік жағдайға, басқа-басқа мәселеге өздерінің наразылықтарын білдірді. Қандайда бір осы қазіргі біздің мемлекетте болып жатқан жүйеге қарсылықты халықтың наразылығы деп қабылдаған жөн болды. Сол кезде алаңда болдыңыздар ма? Халықтың ішін көрдіңіздер ма? Не талап етті? Енді сол кезде біз жоғарғы оқу орында жұмыс істегеннен кейін, жаңағы жоғарғы мектептің деканы болғаннан кейін біздің жаңағы жауап беретін өзіміздің, мен мысалы 700-ге жуық білімгерім бар. Сол кезде сол білімгерлерімізде жаңағы сол алаңға шығып кетпеді ма, соны бақылау үшін барған болатынбыз. Ол жердегі талап, шынымен де өзіңіз айтқандай, тек қана жаңағы саясат, осы жүйеге қарсы, елдегі жаңағы жоқшылыққа, халықтың көп бөлігінің жаңағы баспананың жоқтығы, халықтың жағдайының өте төмендігі және де жоғарғы сол кездегі биліктегі мынау бір топ жаңағы азаматтардың ғана бүкіл Қазақстан байлығын өз алдына шоғырланып,
солардың биліктен кетуін талап етіп, және де әділдікті, демократиялық мемлекеттің құрылуын талап еткен болатын. Алғашқы шыққан жаңағы бейбіт жерге шыққан азаматтар. Енді кейінгі жаңалықтарда одан кейін сарапшылардың, жалпы саясаттанушылардың берген бағасына қарап отырсақ, жаңалықтарды көріп, бұл жерде қатысушыларды үш тұрғыдан қарастырып көруге болады. Біріншісі, ол бейбіт жерге шыққандар өздерінің экономикалық талаптарын қойып, әлеуметтік жағдайды көтеруді қозғаған адамдар. Екіншісі, сол жағдайды пайдаланып, сол арада жаңағы тонау, пайда тауып қалмақ. Тонау, өзінің бас пайдасына жұмыс істегісі келген адамдар. Үшіншісі, сол жағдайды өздерінің теріс бағыттағы ниеттеріне пайдаланған содырлар, бұзақылардың қатысқандығы деп қарауға болады. Жақсы. Жаңа Қазақстан құрамыз деп жатырмыз. Жаңа Қазақстанды бірақ ескі кадрлармен қалай құрамыз? Қазіргі кезде кеше ғана президент өзінің сұхбатында айтты, жалпы жастарға басымдық беретін боламыз, әлі де жастар билікке келеді деп. Дей тұрғанмен, жастар басқаша ойлайды, жасамыстар ескіше ойлайды. Жалпы жастар дұстып, қазіргі кезде мынау мемлекеттік басқару ісіне араластырған, ертең ол жастардың ісінен шалағайлық шығып қалмай ма, қауіпті емес пе? Кез келген мемлекеттің тарихында мемлекетті тек қана жастар билесін, тек қана орта буын билесін, немесе үлкен жастағылар билесін деген ұғым талап жоқ. Талап жоқ. Ол заманның талабына байланысты. Президенттің өзі берген сұхбатында айтты ғой, кадр резервін құруға тапсырма бердім, кадр резервін құрып жатырмыз деп. Одан кейін алдыңғы айтқан тапсырмаларында 30% жастар мен әйелдердің қатысы болу керек саясатта деп айтқан болатын, мемлекеттік билікте. Депутаттардың 30%-ын жасақтады. Сондықтан бұл жерде бағанада сұхбатын тағы да бұрында таныстық қой, сонда сұхбатында айтады, біз бірден барлық кадрларды лақтырып тастай алмаймыз дейді, оған уақыт керек әлі де. Бірақ та заманның талабына сай неғұрлым жастардың көзқарасы басқаша қой, жаңаша көзқарастар, олардың ойлары ұтқыр, неғұрлым жасырақ басымдық болған дұрыс. Бірақ өте жас емес, негізі жас цензасы қойылған ғой, мысалы парламентте сенаттың депутаты болу үшін 25 жастан асқан, сенаттың депутаты болу үшін 30 жастан, мәжілістің депутаты болу үшін 25 жастан асқан азаматтар болу керек. Енді ол 25-30 жастан асқан азаматтар ол ақылын тоқтатып, оқуын бітіріп, сәл болса да тәжірибе жинап, оңды солын тани бастаған азаматтар ғой, сондықтан оларды өте жас деп айтуға да болмайды. Қайбір жылдары жастар жаппай Қазақстаннан кетіп жатты. Көз асы жастар шетелде білімін жалғастырып, сол жақтың өмірін көріп келген жастар, біз Қазақстанға қайтып оралғымыз келмейді, сол жақта өмір сүргіміз келеді дегенді айтты. Бұл да енді қоғамның ішіндегі бір кемшілік қой. Кемшілік, иә. Жаңағы кішкене тоқтала кетсем, және 30-да орда бұзбаса, 40-та қамал алмайды дейді қазақ. 50 ел ағасы дейді. Сондықтан билікте, мен ойлаймын, барлық буын болу керек. Жас буын, жас жаңа идея әкелсе, аға буын соны сараптап, дұрыстап, біз мемлекетімізге не керек, елдің дамуына не керек. Мысалға мен айтып кетейін, Мұхтар Жәкішевті айтайын. Қазір неге ол кісіге, мысалы, келмеске, экономикалық министрлік болсын, мысалы. Немесе бір жай кеңесші болып та, ол кісінің алдында сұхбатын тыңдадым, Қазатомпромды қалай көтерген. Сол кезде бір жаңағы Қазатомпромның жаңағы үлкен бір кәсіпорын салатын жанында бір ауылды қалай, сол ауылдың азаматтарының ойын қалай өзгерткен, мысалы, өте керемет ол жүйесі. Сондықтан енді ойлаймын, ал енді жастардың жаппай демей ақ қойын, бірақ көбінесе шетелге кетуі. Мен бір мысал келтірейін, біздің университетке академиялық ұтқырлықпен Қытайда өмір сүрген қазақтың азаматы, үлкен ағамыз, Америкада қазір үлкен жоғарғы оқу орнында университетте істейді. Сонда келгеніңіз мен айттым, аға үлкен жасқа келдіңіз, енді бар біліміңізді, барыңызды неге өзіңіздің туған жеріңізге, еліңізге, қазақ халқына үлесіңізді қоспайсыз, арнамайсыз десем айтады. Амангелді бауырым дейді, мен келер едім дейді. Мені Америка Қытайдан шақырған кезде не үшін шақырды дейді. Менің білімімді, менің жаңағы ғылымдағы жетістігімді бағалап, маған 1 миллион долларға дейді үлкен лаборатория салып берді, сол жоғарғы оқу орны дейді. Менің ғылыми жұмысым сол лабораторияның байланысты дейді. Мен мұнда келсем, менде ондай лаборатория жоқ. Мен ол лабораториясыз, мен жұмысым 5 дейін. Яғни сонда біздің мемлекеттегі үлкен саясат ғылымға адами капиталды бағалау керек, соларға жағдай жасау керек.
Сондықтан біздің жаңағы көп мықты білімді азаматтарымыз бұл жерде кейде жаңағы мынау қазір болашақта ол да сұрақ болатын шығар, мынау жемқорлықтың өте кең етек алуы ол азаматтардың ары қарай дамып өсуіне кедергі болды да, олар өздерінің ары қарай өзін жаңағы дамыту үшін, өзін реализовать ету үшін, көрсету үшін олар жаңағы шетелдерге кетуге мәжбүр болып шығады. Енді мына құқық қорғау органдарында мысалы жас шегі қойылған ғой, жас келді ма, жас келген уақытта отставкаға кетуге міндетті, иә отставкаға кетеді. Сол сияқты басқа да мемлекеттік қызметте де жасы келгеннен кейін, зейнеткерлік жасына келгеннен кейін ол уақытында кеткен абырой ғой үлкен. Бұл да өте маңызды. Біз 30 жыл бойына үлкен идеологиялық қате жібердік деді кеше президент сұхбатында. Ол мына Орта Азия елдерінен басқа мемлекеттерге баратын еңбек мигранттарына байланысты көзқарасымыз тұрғысынан айтты. Жалпы сіздердің ойларыңызша біз идеологиялық тұрғыда тағы да қандай олқылықтар жіберіп алдық? Енді нені түзеуіміз керек? Енді қазір мысалы айтамыз, е, жастар әлеуметтік желіде жалпы өмірде белсенді, е, бірақ саяси тұрғыдан алғанда жастардың белсенділігі өте мықты деп айту қиын қазіргі жағдайда. Идеологиялық қателіктер, саяси сауаттылық тұрғысынан, иә, иә, өйткені неге идеологиялық жағынан олқылық жіберіп алдық деп айтады? Мына құқықтың тілінде абсентизм деген ұғым бар. Абсентизм деген бұл, ол нені білдіреді? Бұл енжарлық деген ұғымды білдіреді. Ештемеге араласпау, бейжай қарау деген ұғымды білдіреді. Осындай бейжай қарау, менің қатысқанымнан не болады, не өзгереді деген ұғым қазіргі кезде көп адамдарда басым. Сондықтан осындай жағдай бізде көп орын алып қалғандықтан саяси жағынан осындай. Сөзіңіздің жаны бар, кешегі қаңтар оқиғасы кезінде де бейтарап қалған, үндемей қалған азаматтар көп болды. Иә. Елім деп кеудесін соғып жүретін біраз азаматты білуші едік, бірақ дәл сол кезде ел алдына шығып сөйлейтін, нағыз бет-бейнесін көрсететін шақта ешкім үндемей қалды. Бұл да бір сол бейтараптық, енжарлықты білдірсе керек, иә. Селқостық таныту, иә, ондай жағдайлар көп орын алды ғой бұл кезде. Идеологияда біздің жіберіп алғанымыз, менің ойымша, біріншіден бұл тіл. Тіл. Тіл мәселесін біз 30 жыл тәуелсіздікте тілімізді әлі өзінің нақты орнына, деңгейіне қоя алмадық. Ол бір. Екінші, ғылым мен білімде. Яғни бізге қаншама бүгінгі таңға дейін ғылым мен білім министрлері ауысып, әр келген министр басқа бір мемлекеттердің әртүрлі жаңағы білімді дамытудағы жолдарын алып келді, бір білім мен ғылым жаңағы саласы тек қана бір эксперимент алаң сияқты болып қалды. Үшіншіден, маған әліппені алып тастадық, әліппені қайтардық, бастауыштан бастап алсақ. Ал енді тағы маған бүгінгі таңда мысалы елбасы туралы көп айтып отыр. Елбасыға қай нәрсесіне, сен қай ісіне, қай саясатына реніштімін деп біреуін айта аласың десе, мен айтатын едім, өнеркәсіпті дамытпаған. Бізде шынымен де шикізат көзі ретінде ғана қалып, жаңағы мемлекет басшысы Тоқаев өзінің бір жаңағы жолдауында ма, үндеуінде айтты ғой, жаңағы Өзбекстан көрші мемлекет, үш жаңадан жаңағы химиялық завод салған. Бізде екі жаңағы мұнай өңдейтін завод, анау кеңес дәуірінен келе жатқан, оның өзіне жылдап әр кезде бағаны, бензинге жаңағы жанармайға бағаны көтеретін кезде, сол кезде жаңағы күрделі жөндеуге жабылып қала берді. Бірақ сол ақшаға тағы да бір қосымша мұнай өңдейтін завод салғанда бізде бұндай үлкен тапшылық болмайтын ба деп ойлаймын. Жаңағы осы қаңтар оқиғасының негізгі салдары болған, бұл түрткі болған жағдай, газдың бағасының өсуі. Егер сол жаңағы өндіріс орындары салынып дұрыс болған кезде оның бағасы өспейтін бе дегенде, ал енді бұл тек қана сылтау болды негізі, ол сылтау басқа жерден табылатын. Ал негізгі себеп бұл мемлекеттегі саясаттың жаңағы олқылығы, халықтың әлеуметтік жағдайының төмендігі. Нақты себебі сол. 30 жыл бойына біз елбасы жақсы жұмыс істеді, елімізді өркендетті деп келдік. Біз қазір ұстанымымызды тым күрт өзгертіп жатқанымыз жоқ па, Амангелді аға? Жоқ, мен басқа жағын айтып отырған жоқпын. Өркендеуінде әлемдік геосаясатта, әлемдік деңгейде жаңағы Қазақстанның жаңағы танылуында, Қазақстанның басқа тәуелсіз мемлекеттермен қатар деңгейде, сыртқы саясатында, идеологиясында, басқа да бір жаңағы мәдениетінде дамулар бар. Мен айтып отырмын, экономикада даму бар, экономиканың дамуы, бірақ бұл жаңағы айтпақшы, біздің
Kazak'ın жанагы жердин астыда үстүдө байлык. Сата берип биз али сол мен күн көрүп келебиз. Бирок аны эселеуге сол өнөргөстүн салынуу бул одан аркын каркын беретин эди. Мен жанагы түк жасаган жок деп отурган жокмун. Жок, сол бир жиберип алган қателиги депчи. Эскерилмей калган жагы деген отурмун го. Түрткү болгон нерсе халыктын әлеуметтик жагдайынын төмөндүгү го. Президенттин өзү сұхбатында айтып отур, биздин Казакстанда әлеуметтик жагдай төмөн адамдар өтө көп. Бакбеттердин әлеуметтік желіде осы жөнінде пікір жазылды. Биліктің басында жүрген, сондай үлкен адамдарға жақын жүрген кейбір азаматтар елімізде өндіріс орындарының салынуына кедергі әдейілеп қолдан жасап отырды. Оған мүдделі болған жоқ. Олардың бизнесі өйткені сол шикізатты сатумен байланысты деген мәселе де айтылды. Бұл да айтылады алдағы уақытта. Қымбатты көрермен, тікелей эфир телефондарын естеріңізге салайын. 400109 біздің әңгімемізге байланысты алып қосар ойларыңыз, сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Әділетті қоғам, заң үстемдік ететін қоғам құруымыз керек. Біз сондай қоғамда өмір сүруіміз керек, деді президент. Бірақ жең ұшынан жалғасып жатқан жемқорлық бар да, жауапқа тартылып, түрмеге түсіп жатқан азаматтарды азаптап, адами құқықтарын аяқ асты ету бар да, бұл туралы айту әлі ерте емес пе бізге? Қанша уақытта құраламыз? Енді ол кез келген мемлекетте ол заң үстемдік ету керек қой. Мемлекет болып тұру үшін оның заңы болу керек. Бірақ ол заң қабылданғаннан кейін ол заңға өзгеріс енгізілсе де, ол енгізілген өзгеріс адамдардың жеке мүддесіне қызмет етіп кетпеу керек. Мысалы, президенттің өзі айтты ғой, екі рет президент сайлауы болады, сол екі рет президент сайлауы жеткілікті. Одан көп отырудың дәл осы жерде сол кешегі сұхбатта айтылған тағы бір тақырып тұңғыш президент туралы заң. Оның ішіндегі кейбір баптарына өзгерістер енгізіп, қабылдап, президенттің қолымен бекітілді. Бірақ сол заңды оқып отырған адамның көзі шынымен бадырайып кетеді. Ол заң бүгінде өзгеріп жатыр. Яғни ондай заңның бізге қажеті жоқ. Енді Қазақстан ол 30 жылғаны тәуелсіздік тарихы бар мемлекет қой. Ол Америка сияқты 300 жылдық тарихы бар, конституциясы бар мемлекет емес. Ол әр мемлекеттің тәжірибесінен алып құралған заңдардың негізінде регес қаланып, кейіннен өзгеріске енгізіліп, қазіргі заманның талабына сай жасалып жатыр ғой. Енді жаңағы елбасы туралы заңға енгізілген өзгерістің біреуі бұл қауіпсіздік кеңесінің бастығы болып президенттің өзіне ауысуы, бұл үлкен жетістік қой, өйткені мемлекеттің қауіпсіздігін басқару, өмір бойы басқару құқығы берілген болады. Енді мемлекеттің қауіпсіздігін басқару ол мемлекетті басқарып отырған президенттің қолында болу керек негізі. Енді осы тұрғыдан алғанда бұл енгізілген заңға енгізілген өзгеріс ол нақты осы қазіргі кезеңдегі тиісті жағдайда болған дүние. Енді осы сұраққа әділетті қоғам деп атсыз ғой, жаңа әлі ерте емес пайтуға, әлі ерте. Дұрыс айтасыз. Себебі жаңағы қазір наурыз айында, одан кейін оның алдында айтқан қыркүйек айында үлкен реформалар, қандай реформалар жасайтын, қандай өзгеріс жасайтын халыққа сол кезде айтамын, оғанға шейін бұның бәрін зерттеу керек деп. Мысалы, кеше осы мемлекет басшысының сұхбатында жаңағы айтып отыр, мен тапсырма бердім жаңағы ұсталған азаматтарды азаптауға байланысты. Мен тапсырма бердім, барлығын құқық қорғалсын деп. Тапсырма берген мен ол орындалды ма? Міне, бақылаушы органның күшін үлкейту керек. Бақылаушы орган болу, оны кім бақылайды? Оның орындалып жатқан жоқ па? Орындалып жатыр ма? Өңірлерде. Мысалы, президент Тоқаев білмейді. Қай жерде, мысалы, сол оның тапсырған тапсырмалары орындалып жатыр, орындалып жатқан жоқ. Оны бақылайтын орган. Екіншіден, мен осы біршама ана праймериз Нұр Отанның басталған кезде де осы мәселені негізі көтергем, сол праймериз қатысқанда. Мынау жергілікті билікте бізде облыс әкімі Нұр Отан партиясының төрағасы. Бақылаушы орган Нұр Отан партиясы. Яғни бір-біріне кереғар дүние, иә? Кереғар болғанда, яғни қалай жаңағы мемлекет басшысының тапсырған тапсырмаларының орындалуын жаңағы тапсырады. Әрбір атқарушы орган, бақылаушы да өзі. Сондықтан атқарушы да бақылаушы да өзі оған. Және де үшіншіден жаңағы облыс басшыларын сайлайтын президент. Одан кейін ол кісінің адам болғаннан кейін оның саясаты орындалып жатыр деп
жалған ақпарат. Мына кеңес өкіметінің құлауына да 70 жыл тұрғанмен оның құлауына үлкен, әзірге мына Американың қуып жету, басып озу саясаты деген оларда сондай үлкен саясат болған. Сол кезде өтірік ақпарат, жалған ақпараттар берілген. Бізде де барлық ол, мен кез келген тапсырмаларды, тапсырмалардың орындалғаны туралы көбінесе жалған ақпараттар беріп жүр. Бірақ олар орындалған. Нұр Отан партиясының съезінде президент ашық айтты. Болашақта мен бұл партияға төрағалық етуім мәселесі қаралуы керек, қаралады деп айтты. Яғни президент Нұр Отаннан шығатын болса, онда әкім қаралар министрлердің барлығы шығу керек болады. Онда партияның бақылау жаңа тетігінің мүмкіндігі молырақ болады деп есептеймін. Осындай өзгерістер болса, болашақта әділетті қоғам құрылатынына ол ешқандай күмән болмайды. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, сауалын тыңдайық. Қайырлы кеш, құлағымыз сізде. Алло, здравствуйте. Ассалаумалейкум, ба, я? Я инвалид по зрению первой группы, проживаю в Алмате. Меня интересует такой вопрос, почему президент в своем интервью не затронул проблемы инвалидов? Почему в первичную очередь занимает интересы казахской нации, а не проблемы инвалидов? Рахмет. Сауан тыңды. Түсінгендей болдық. Не себепті? Жауап бере аласыздар ма? Мүгедектердің мәселесін көтермей, қазақ ұлтының мәселесін көтереді деймін. Енді орысша жауап беру керек пе? Жоқ, қазақша айта беріңіз. Енді біздің мемлекет Қазақстан Республикасы болғаннан кейін, негізгі байырғы тұрғыны қазақ ұлты болғаннан кейін, мен ойлаймын, сондықтан бірінші кезекте әрине қазақ тілі мемлекеттік тіл. Қазақ тілі, қазақ ұлтының мәселесі көтерілген дұрыс. Бірақ та бізде толеранттық саясат ол ұсталынады. Міндетті түрде өзге ұлт өкілдерінің жаңағы қандай да бір олардың құқықтарын шектейтін, кемсітетін бізде онда ешқандай саясат жоқ. Өзге ұлт өкілдерінің барлық тілінің, дәстүрінің сақталуы үшін Қазақстан халқының ассамблеясы бар. Өзге ұлттардың барлығы парламентте жаңағы өздерінің жеке орындары бар, ол кісілерге арналған. Және де бүкіл жаңағы жергілікті аймақтарда, облыс орталықтарында болсын, аудан орталықтарында кез келген ұлттың мәдени орталықтары бар. Сондықтан ешқандай бұл жерде бір шектеушілік көріп тұрған жоқпын. Ал енді қазіргі көтеріліп жатқан мәселе негізінен мемлекеттік деңгейдегі мәселе, ал әлеуметтік мүмкіндігі шектеулі басқа жалғыз басты аналар, жетім балалардың ешқайсы мәселесі әлі көтерілген жоқ. Қазір саяси мәселелер. Ол саясатты өткен айтады ғой, бірінші саясат па әлде экономика ма деген мысалы. Сондықтан бірінші саясат жөнінде керек. Экономика қанша дамығанмен бізде мысалы экономиканың дамуына барлық фактор тетіктер бар, бірақ саясат дұрыс болмағаннан кейін ол дұрыс жүрген жоқ. Сондықтан бірінші кезекте саясат болады. Сондықтан қазір бірінші алғаш көтеріліп жатқан мәселе, ал болашақта мүмкіндігі шектеулі азаматтардың да барлығының мәселесі көтерілетін ол айдан алып нәрсе. Тағы бір көрерменіміздің сауалын тыңдап алсақ, кеш жарық. Қайырлы кеш. Сұрағыңызды қоя беріңіз, кеш жарық, сіз эфирдесіз. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Мына бүгінгі қозғап отырған өте бүгінгі мына өзгеріске байланысты мен бір айтар нем бар еді өзімнің. Ойыңыз ғой. Ойым. Осы қазіргі өзгеріс туралы мен бірінші рет айтайын, біріншіден айтайын дегенім, мына жаңа ана апайымыз айтып кетті ғой, мына Американ конституциясы туралы. Америка конституция алғаннан бері міне үш жылдығын төлеп отыр ғой, содан бері конституцияны бір өзгерткен емес. Ал енді қазіргі кезде мына өзгеріс туралы айтайын дегенім, беру үшін біздің конституцияны изменение жасау керек, өзгеріс жасау керек. Біріншіден айтайын дегенім, ұсынысыңыз конституцияны изменение жасау керек. Мына жоқ, нақты несін өзгерту керек сонда? Керек жоқ, бізде одна палатный керек. Мына парламент верхний палата деген, оларды керек жоқ, оларды убрать ету керек. 93 жыл. Аты жөніңіз кім болады сіздің? Менің атым Сембек болады. Сондықтан мына бізде одна палатный бір жерде бізге. Соның екінші палатадағы 150 депутаттардың жартын нетіп қысқарту керек. Біздің Қазақстанға сол депутаттар жетеді. Үшіншіден мына ауылдық әкімнен жоғарғы областьтың әкімге шейін бәрін сайлауға кіргізу керек. Ол туралы айтты кеше сұхбатында президент. Сонан кейін біз қазіргі кезде мына ойымызға салып алғанымыз мына партия дейін. Партия дегеніміз мына 5% неге кіргізу керек?
Егер өз депутаттарын ететін болса, 5% кешін түсіруге 7% емес. Сонан кейін мен бір айтатын тағы, мына бізде қазір Самұрық Қазына деген екінші бір правительство сияқты создавать еткен государственный сектор бар ғой. Ол Самұрық Қазынаны алып тастау керек. Самұрық Қазына деген біздің правительствоның ақшасын алып, раскрутить етіп, болмайтын нәрселерге ақшаны салып, ақырында сол фабрика зауыттардың бір істемей қалып отыр. Сонда мына кваза сектор деп отырға, солардың бәрін убрать ету керек бізге. Алып тастау керек. Оның бәрі керек емес. Мына мен бір жағын айтайын деген, мына атамекен деп отыр. Атамекендердің бәрі мына малы средний бизнесін біз салып салып төлеп отырасыз. Бұл мәселенің барлығын президент бұған дейінгі мәлімдемелерінде атап өткен болатын. Сенбек аға, нақты ұсыныстарыңызды, иә. Біз бүгінгі күні міне заңды өзгертуіміз керек, заңды өзгертуіміз керек. Жақсы, біз сізді естідік. Рахмет пікіріңізге. Әрине, әр қазақстандық өзінің пікірін айтуға құқылы. Цензура жоқ, ол өтіп жатыр. Журналистикаға байланысты кеше президенттің сұхбатында әңгіме болды. Қазақ журналистикасына байланысты. Жалпы сіз болашақта журналистер дайындап шығаратын мекемедесіз ғой. Сіздің факультетіңізден, иә. Қазіргі кезде журналистерге берілген еркіндік тұрғысынан не айта аласыз? Енді кеше осы мәселе сұхбатта да көтерілді. Бізде уақыт өте аз қалды, жылдамдатып жүрсек. Сондықтан жалпы журналистерге төртінші билік ретінде еркіндік беру керек. Сын бар жерде әрине кейбір шектеулерді қою керек. Кеше блогерлер туралы да айтты, шынымен де ешқандай негіз жоқ нәрселерді кейде зерттелмеген, қарастырылмаған, нақтыланбаған ақпаратты да шығара береді. Осыған заң жүзінде шектеу қойып, жалған ақпарат берген үшін қандай да бір айыппұл болсын салып, оны шектеу керек. Және де қалған барлық журналистерге еркіндік беру керек. Сонда қазақ журналистикасы дамиды. Олигополия деген дерт туралы айтып жүр президент соңғы кезде. Шамадан тыс елдің арқасында, жердің арқасында байып алған азаматтар елмен қаражатын бөлісу керек деп отыр. Бірақ біздің байлар асығар емес шындап алған кезде. Оларды қандай тетіктермен, қандай жолдармен тартуға болады? Жалпы бұл жағынан пікірлеріңіз қандай? Енді қазір кеше өзі президенттің сұхбатында да естідіңіздер ғой. Жалпы біздің мемлекетімізде әлеуметтік жағдайы төмен адамдардың басым екендігі, шағын ғана топтың бай екендігі рас қой, ол расталып отыр ғой қазіргі кезеңде. Сондықтан ең бірінші берген тапсырмасы, өткенде үндеу жариялаған кезде де айтты, халық жаңағы неғұрлым бай шетелде қаржысын қомақты түрде салған адамдар мемлекеттің қазынасына ақша құю керек деп. Егер де олар президенттің берген тапсырмасын орындамаса, енді президент өз тарапынан соған қатысты шара қолдану керек қой. Екі жол бар. Екі жол бар. Қысқа ғана. Иә, екі жол. Біреу жеңіл, тез орналатын, біреуі ұзақ. Жеңілі олардың бар байлығын тәркілеу керек. Жоқ, тәркілемеу керек. Тәркілеу дегенде ол шетелдегі ақшасын сіз тәркілеп алмайсыз. Оны алу үшін оны жаңағы халықаралық сотқа бересіз. Ол 10 жылға дейін созылуы мүмкін. Ал оларды керісінше қазір легализовать етіп, Қазақстанға әкел, өнеркәсіп сал, өзіңе меншіктеп беремін десе, ол бәрібір немесе шетелде қалады, немесе бізде. Ол тез, иә, екінші жол тез. Сондай бір еркіндік беріп, кепілдік берсе, олар шетелдегі ақшасын әкеп бізге өнеркәсіп салып, сол халықтың ақшасына өнеркәсіп байтса. Бірақ осыған дейін біз екі рет немесе үш рет легализация жасадық, бәрібір толық ақша қайтып келген жоқ. Кепілдік жоқ. Заңдық кепілдік болған. Олар қорықты, тартып алатын. Қымбатты спикерлер, біздің эфирімізге берілген уақыт тәмам. Сұхбаттарыңызға алғыс білдіремін, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Рахмет. Қымбатты көрермен, эфирде есендікпен жолығайық.